Сәлем достар, сіздермен бірге мен Аржан. Бүгін мен Абашева Кәусәрден сұхбат алатын боламын. Әңгіменің бос уақытынан баста, Кәусәр, сен бос уақытында немен айналысқанын ұнатасың? Мен бос уақытымда сурет салғанды жақсы көремін. Жалпы бос уақытыңды текке өткізе алдың деген өкініш бар ма? Бос уақытыңды қалай тиімді өткізе аласың? Иә, өкініш болады мүмкін. Интернетте, әлеуметтік желілерде көп отыратын шығармын. Басты өкінішім сол, уақытым көп кетеді. Сен сурет салуды ұнатамын дедің. Сол сұраққа қайтадан оралсақ, сен сурет салуды қалай дамыта аласың? Иә, мен сурет салуды жақсы көремін. Күнде сурет салып, мен сол істі дамытамын. Қай жанрда сурет саласың және не салғанды ұнатасың? Көбінесе мен адамдардың бейнелері, пейзаждарды салғанды ұнатамын. Болашақта қандай мамандық иесі ретінде өзіңді көресің? Әлі шешім қабылдаған жоқпын. Бірақ менде уақытым бар, өзімді әр салада дамытуға тырысамын. Кәусәр, сенің ұғымында жақсы және жаман адам қандай, қоғамда қайсысы көбірек? Мен жақсылыққа сенемін, сондықтан жақсы адамдар көп екенін білемін. Тұлғаның қалыптасуына не әсер етуі мүмкін? Қоршаған орта әсер етеді деп ойлаймын. Сенің қоршаған ортаңда жақсы адамдар көп болса, өзің жақсы бола аласың. Адамның бойындағы қандай қасиеттерді ұнатпайсың? Адам бойында мен екіжүзділікті ұнатпаймын. Ал өз бойындағы ұнатпайтын қасиеттерің бар ма? Сол қасиеттерді маған сипаттап берші. Шынымды айтсам, менің бойымда жалқаулық бар. Сол жалқаулықты жеңгім келеді. Сен адамның бойындағы қандай қасиеттерді бағалайсың? Адам бойында мен мейірімділікті, инабаттылықты және қарапайымдылықты құрметтеймін. Ата-анаңның үмітін ақтау үшін не істеу қажет? Біздің қазіргі қажетіміз сабақты жақсы оқу және тәрбиелі болу. Кәусәр, сұхбатыңа рахмет. Сіздермен бірге болған мен Аржан және Кәусәр. Сау болыңыздар.